Жұлдыздар. Олардың адам өмірі мен мәдениетіне әсерін бағаламау қиын. Күн планетамыз жылытады. Ал бұрынғы заманда жұлдыздар саяхатшыларға адаспауға көмектескен. Қазірдің өзінде олар ғарыш кемелерімізге ғарышта жүруге көмектесіп, ғалымдарға ғалам құпияларының пердесін ашуға мүмкіндік беріп келеді. Түнгі аспанда жарқыраған әрбір жұлдыз бұл кез келген планетадан үлкен, өте қатты сығылған газ сферасы. Олардың әрқайсының азапты туылғаннан өліміне дейін айтатын тарихы бар. Олар ғаламның көрінбейтін қараңғылығындағы таңғажайып аспан галактикаларын жарқыратып тұр. Галактикалар жұлдыздар деп аталатын миллиондаған жарық сәулелерінен тұрады. Ойланып көріңізші, біздің галактика құс жолында 200-ден 400 миллиардқа дейін жұлдыз бар. Бірақ жұлдыздар қалай туылады? Олар қалай өмір сүреді және қалай өледі? Және неге біз бәріміз жұлдыздардың өліміне қарыздармыз? Жауаптар жұлдызаралық кеңістікте қалқып жүрген шаң мен газдың бұлттарында жатыр. 13 миллиард 800 миллион жыл бұрын біздің ғалам сутегі мен гелийден тұратын газдардың қара тұманы болды. Жұлдыздың тууы жұлдыз бесігі деп аталатын алып газ бұлтында басталады. Бұл молекулалардың үлкен жиынтығы, негізінен сутегінің, кейде әртүрлі оқиғаларға байланысты гравитациялық тұрақсыздықтардың пайда болуы мүмкін. Олар құрамдас бөліктің кейбір молекулалары мен жұлдыз бесігінің бір-біріне жақындауына әкеп соғады. Гравитациялық күштің әсерінен молекулалар шоғыры бір-біріне қатты тартылып тығыздалып, бір нүктеге жинала бастайды. Осылайша тұрақты аспан денесі протожұлдыз пайда болады. Протожұлдыз пайда болғанға дейін газдың қысылуынан пайда болатын барлық жылу инфрақызыл сәуле түрінде сыртқа шығып кетіп отырған. Енді молекулалардың тығызырақ жиналуына байланысты энергияның бір бөлігі протожұлдыздың өзінде ұсталып, оны қыздырады. Және бұл қысымның қатты өсуіне әкеледі. Ал қысым көп болған соң протожұлдыздың өзегі, яғни ядросы пайда болады. Содан кейін тартылыс күші ядроға қарай маңайында ұшып жүрген молекулалардың бәрін тарта бастайды. Осылайша дененің массасы артады және жарықтың шығу үшін көбірек орын ашылады. Сонымен қатар ядроның ішінде көптеген процестер жүре бастайды. Бұл протожұлдыздың іс жүзінде толыққанды жұлдызға айналғанын білдіреді. Бұл процесс термоядролық синтез деп аталады және жұлдыз ұғымын дәл сипаттайды. Термоядролық синтез бір элементтің екінші элементке айналуы. Бұл түрлену ядроның ішіндегі экстремалды жағдайлардан мүмкін болады. Орасан зор қысым мен температура молекулаларды қатты қысатыны сонша, олар жаңа күрделі қосылыстар жасайды. Мысалы, жұлдыздарды негізінен құрайтын сутегі молекулалары гелий молекулаларына айналады. Бұл процесс үлкен энергияның бөлінуімен бірге жүреді. Сонымен қатар өз қысымын жасап, үнемі жан-жақтан ядросын қысатын гравитацияға қарсы тұра бастайды. Бұл екі күш осылайша тепе-теңдікке келеді. Ядроның синтезді қолдау үшін жеткілікті қысымы болады. Бірақ гравитацияның одан әрі сығуына жол бермейді. Ақырында протожұлдызды қоршап тұрған газ бұлттары ядро бетінің бір бөлігіне толығымен айналып, жарықтың таралуына кедергі жасамаған кезде біз жұлдыз туылды деп айта аламыз. Енді жалпы жұлдыздың өмірі қандай екенін айтып кеткен жөн. Айтып өткендей, жұлдыз ғарыштағы үлкен газ сферасы. Оның ішінде гравитацияның орасан зор қысымымен қарапайым элементтер күрделі элементтерге айналады. Соның есебінен энергияның өте үлкен мөлшерін бөліп шығарады. Сонымен, жұлдыздар өмірінің көп бөлігін сутегін гелийге айналдырумен өткізеді. Өмірінің осы кезеңінің ұзақтығы жұлдыздың мөлшеріне байланысты болады. Бұл кезеңнен кез келген жұлдыз өтеді. Уақыт өте жұлдыздың өзегіндегі сутегінің қоры толығымен таусылады. Бұл деген сөз термоядролық синтез үшін отын болмайды және жұлдыз жақын уақытта өмірін тоқтатады дегенді білдіреді. Бірақ та ол олай емес. Сутегі біткен кезде термоядролық реакция бір сәтке тоқтайды. Бұл қысымның тепе-теңдігінің бұзылғандығын және енді жұлдыздың өзегін қысу кезінде гравитацияға қарсы ештеңе тұра алмайтындығын білдіреді. Сонымен бірге температура да қатты көтеріледі.
Бұл өз кезегінде гелийдің жанып, жаңа элемент көміртегіне айналуын бастайды. Осылайша термоядролық синтез қайтадан басталып, жұлдыз ішіндегі күштер тепе-теңдігін қалпына келтіреді. Бірақ жұлдыз енді ешқашан бұрынғыдай болмайды. Ішіндегі өзгерістерден кейін сыртында да елеулі өзгерістер басталады. Жұлдыздың сыртқы қабығы сынып, жұлдыз қызыл алыпқа айналады. Осылайша ол 100 еседен астам ұлғайып, айналасындағы планеталардың кейбірін жұтып қояды. Біздің күнді де осындай тағдыр күтіп тұр. Бұл пішінде жұлдыз бірте-бірте жұлдызды жел түрінде массасын жоғалта отырып, тағы 1 миллиард жылда өмір сүреді. Жұлдызды жел деп материяның бір бөлігі кеңістікте шашырау үшін жеткілікті жылдамдыққа ие болып, жұлдыздың тартылу күшін жеңіп, ғарышқа шыққанын айтады. Және ол шағын тұмандықтардың бір түрін құрайды. Егер жұлдыздың массасы 8 күн массасына тең немесе одан үлкен болса, өмірінің соңында мұндай жұлдыздар ең үлкен жарылысты жасайды. Мұндай жарылысты супер жаңа жарылысы деп атайды. Қорқынышты жарылыс кезінде жердің көлемінде жұлдыз ядросы жарты секундта қатты сығылып, диаметрі небәрі 15 шақырым болатын ядроға айналады. Содан кейін сығылған ядро бір сәтте дерлік қайтадан үлкейіп, жұлдыздың сыртқы қабатын жақын космосқа шашады. Ал бұл ғаламдағы үлкен жойқын жарылыстан кейінгі ең қуатты жарылыс болып табылады. Ғалымдар осындай суперновалардың рөлі тек жарқын көрініс қана емес, олар біздің айналамыздағы ауыр элементтердің көзі екенін айтады. Айналаңнан көретін темірдің бәрі бір кездері жарылған жұлдыздар болатын. Супернова жарылыстарының материалдары ғаламға шашырап, содан кейін планеталар мен серіктерге, немесе жаңа жұлдыздарға, және кейде одан да керемет нәрсеге айналады. Егер сіз өз тегіңізді ең ежелгі ата-бабаларыңызға дейінгі іздей алсаңыз, сіз өзіңіздің шежіреңізден жол көрсетуші жұлдызды таба аласыз. Біз бәріміз негізінен жұлдыз шаңынан тұрамыз. Біздің денеміздегі әрбір элемент, әсіресе сутегі мен гелийден ауыр элементтер, бұрын өмірін тоқтатқан жұлдыздардың элементтері болып табылады. Сүйегіміздегі кальций, біз тыныс алатын оттегі, қанымыздағы темір, бәрі жер пайда болмай тұрып жұлдыздардың ядролық реакцияларының нәтижесінде суперновалардың жарылыстарымен ғарышқа таралған. Ғаламдағы алғашқы жұлдыздардан бастап, әзіргі жұлдыздарға дейін біздің өмір сүруімізге қатты әсер етті. Өйткені олардың ядроларының ішінде біздің шежіре ағашымыз бар. Жұлдыздық өмірдің барлық осы циклдері олардың туылуынан өлгенге дейінгі ғаламды бүгінгі күні біз білетіндей етіп жаратты. Аспанымызда жұлдыздар жарқырап, күніміз бізді жылуымен жылытып тұрғанда, өзіңізге және жақындарыңызға қамқорлық жасаңыз. Және де менің каналыма жазылуды ұмытпаңыз.